Алдағы уақытта еліміздің өнеркәсібінде өндіріс процестерін цифрландыру мен жұмыс жүйесін автоматтандыруға қатысты жаңашылдықтар енгізілуі тиіс. Отандық кәсіпорындардың алдында қазіргі заманға сай технологияларды ендіру міндеті тұр. Бұл жаңашылдық барлық сала үшін экономикалық жағынан оң әсер етуі тиіс. Цифрландырудың арқасында өндіріске көп нәрсе енгізіледі. Себебі өнеркәсіп түбегейлі өзгеруі тиіс ең басты сала деп есептеледі. Сарапшылар цифрландыруды Кеңес одағы үшін жаңашылдық болып есептелген компьютерлендіру процесімен салыстырады. Сол кезде мемлекеттердің бірі ерте, бірі кешірек өзгерістерді енгізді. Алайда жаңашылдықты қабылдамай, ескі жүйеде қалған мемлекеттер бар. Мамандардың айтуынша, өзгерістерден арылу мүмкін емес, қалай болғанда да ол керек. Бірақ мұның қажеттілігін кейбіреулер ерте, басқалары кеш түсінуі мүмкін. Мәселе осында. Кәсіпкер соңында қандай нәтижеге қол жеткізетінін түсінуі керек. Осының арқасында мекемеге тәуекелдер мен өндірісті оптимизациялау, сауданы ұлғайту және өндіріс көлемін арттыру мүмкін болады. Тәуекелдерді болжау мен өнім көлемін арттыру, шығындарды қысқарту, цифрландырудың мүмкіндік беретін бір қатар ғана көрсеткіштері. Әлемнің компаниялары жаңа трендке назар аудара бастады. Себебі олар мұны болашаққа құйылған инвестиция деп біледі. Осының арқасында кейін бәсекеге қабілетті болуға мүмкіндік ашылатынын жақсы түсінеді. Есть компания, где үш адамдан жұмыс істейтін, алайда айналымында 20 миллион доллары бар компаниялар қызмет жасап жатыр. Сонымен қатар 1000 адам жұмыс істейтін, бірақ олардың да айналымында 20 миллионы бар мекемелер кездеседі. Цифрландыру аясындағы өзгерістерге отандық компаниялар қалай қарайды? Кім осы заманның өзгерістері мен жаңашылдықтарына сай бәсекеге қабілетті болуға дайын? Жергілікті кәсіпкерлер жұмысты автоматтандыруға неге емін-еркін кіріскілері келмейді? Қазіргі заманның трендін қолдана бастаған нысандарда не өзгереді? Осы және басқа да мәселелер туралы өнеркәсіп бағдарламасында. Цифрландыруға көшу бұл белгілі бір жүйені таңдау емес, бұл заман талабы және оған сай болуға тырысу керек. Әр мекеме өз шығындарын қысқартып, өндіріс көлемін арттыра алады. Оның үстіне тауардың өз бағасының құнын төмендетуге тырысу керек. Барынша жұмысқа адамдардың қатысуын алшақтатып, жарақат алу жағдайларын қысқартқандар абзал. Жалпы өндірісті автоматтандырудан айтарлықтай көрсеткіштерге жету жоспарланып отыр. Сарапшылардың санауы бойынша цифрландырудың нәтижесінен ел экономикасы 30%-ке дейін артатын болады. Осы жаңашылдықты енгізу пайдалы екенін кәсіпкерлер ертерек түсінсе, елімізде жылдамырақ дамитыны сөзсіз. Бұл ретте әр саланың қызметі бірлесе, іске асырылса, маңызды дейді мамандар. Цифрландыру бұл мемлекеттің қойып отырған шарт емес, бұл нарықтың талабы. Жалпы дүниежүзі цифрландыруға келе жатыр. Бұл өндіріс көлемінің артуына, шығындарды азайтуға, адамның жұмысқа араласуын қысқартуға келеді. Егер кәсіпкер цифрландыру шараларын қабылдамайтын болса, оның өндірісі артта қалып қоюы ықтимал. Өйткені бәсекелестері қарқынды түрде өз мекемелерін цифрландырып жатыр. Кәсіпкер соңында қандай нәтижеге қол жеткізетінін түсінуі керек. Осының арқасында мекемеге тәуекелдер мен өндірісті оптимизациялау, сауданы ұлғайту және өндіріс көлемін арттыру мүмкін болады. Отандық кәсіпкерлер өндірістерін цифрландырудың пайдасын нақты біле бермейтіндігі жайлы бірнеше рет айтылды. Алайда сарапшылардың мәліметтері бойынша, бұл кедергі келтіретін басты фактор емес. Бизнес қауымдастығын түсінуге де болады. Себебі цифрландыру аз қаржыны талап етпейді. Сондықтан отандық кәсіпкерлер бұл жаңашылдыққа аса қызығушылық танытып отырған жоқ. Кәсіпорындар бұрынғы жүйенің аясында жұмыс істей бермек. Жаңашылдықты енгізбей-ақ, өндірістерінің дамитынына сенімділік танытып отыр. Алайда тәжірибе көрсеткендей, заман ағымымен жүрмеген мекемелердің барлығы бәсекеге қабілетті болмай тұралап қалды. Бірнеше жыл бұрын консалтингтік мекеме әлемдегі барлық бизнес жетекшілері арасында сауалнама жүргізді. Ол кезде дүние жүзінен әртүрлі басшылар таңдалып алынды. Нәтижесінде бастықтардың 50% өз мекемелеріне 4.0 индустриясының элементтерін енгізгісі келмейтіндері анықталды. Оның себебі жүйенің нақты қалай жұмыс істейтіндігін білмеуі. Қазақстандық кәсіпкерлер бұл жаңашылдыққа ерекше назар аудару үшін қандай пайда әкелетіндігіне көз жеткізулері керек. Осы ретте мемлекет көмектеседі. Бүгінгі таңда үкімет тарапынан цифрландыру мен оптимизациялау бағытында жұмыс жүргізіліп келеді. Бизнеске арналған үкімет жобасы үйден шықпай-ақ кейбір қызмет түрлерін цифрлық форматта алуға мүмкіндік береді. Яғни сіз тиісті ақпаратты субсидияны алуға, несиеге, оқуға өтініш қалдыруыңызға болады.
Егер әлем елдеріне көз жүгіртетін болсақ, мемлекет пен кәсіпкерлер арасындағы байланыс орнатудың жақсы мысалы бола алатын Германия. Онда 4.0 индустрия элементтерін енгізу 7 жыл бұрын басталған. Халықаралық сарапшылардың есептеріне байланысты 20 дамыған елдерде, оның ішінде АқШ, Франция, Германия елдері индустрияның 4.0-ді енгізу бойынша жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімі 1-1 жайым пайызға артады. Бұл ретте дамып жатқан елдердің индустрия 4.0-ді енгізу жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімін одан да асаттырады, яғни 1.5%-нан артық болады. Бұл ірі фармацевтикалық мекемеде цифрландыру аясындағы жаңашылдықтарды енгізудің нәтижесінен келген пайда көріне бастады. Зауыт еліміздегі барынша автоматтандырылған мекемелердің бірі. Еуропалық жабдықтар қазіргі заманға лайықты препараттарды шығаруға негізделген. Автоматтандырылған жүйе енгізілгеннен кейін қателіктердің саны азайды. Бұл маңызды, себебі зауыт адамдарға арналған дәрілерді шығарады. Бұл тұтынушылар алдындағы жауапкершілікті арттыратыны сөзсіз. Два принципа. Почему это для нас? Бізге адами факторды жою үшін маңызды. Автомат жұмыс істейтін жерде қателік жоқ деген сөз. Бұл күні барлық стандарттарға сай сапалы шығарылатынын білдіреді. Екіншіден, біз бәсекеге қабілетті бола аламыз. Бұл еңбек өнімділігінің артуына әкеледі. Сондай-ақ басты назар өнім сапасына аударылады. Жаңа дәрілерді ескі жүйемен шығару мүмкін емес. Автоматтандырудың негізгі бағыттарының бірі ол мониторинг жүйесін енгізу. Бұл жүйе жабдықтардың тұрақты түрде жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Цифрландыру барысында экономиканың алдыңғы қатарлы секторларына басымдық беріледі. Мысалға, тау-кен өндірісін алатын болсақ, еліміздегі тиісті кен орындары қазіргі заманға лайықты технология мен мәліметтерді жолдаудың дамыған жүйелерімен жабдықталса да, жаңартылуды талап етеді. Ресми деректерге сүйенсек, Қазақстандағы кен орындарының жартысынан көбінде тиісті жүйелер жоқ, немесе олар жоғары деңгейде дамымаған. Өңдеу өнеркәсібінде де жағдай мәз емес. Мысал ретінде мұнай өңдеу зауыттарының жөндеу жұмыстарына байланысты жабылып қалғанын келтіруге болады. Мұндай өңдеу зауыттарында жөндеу жұмыстары жыл сайын өткізіледі. Бұл жағдай елдегі жанар жағармай нарығына кері әсер етеді. Бұл жабдықтарды жөндеу процесі дұрыс жолға қойылмағандықтан компанияны көп шығынға батырып жатыр деген сөз. Әрі нысандар өздерін цифрландыруға дайындап жатса, шағын мемлекеттер жаңашылдықты енгізіп үлгерді. Бірақ ол қызмет түріне және өндіріс көлеміне байланысты. Әр компания үшін автоматтандырылған жүйені енгізу әртүрлі бағада. 2016 году у нас был опыт компания. 2017 жылы бізде бір тәжірибе болған. Алматы қаласында қалдықтарды өңдеумен айналысатын мекеме бар. Ірі емес, бірақ өндірістік деп есептеледі. Біздің компанияны автоматтандыру үшін шақырылған кезде көп жұмыс қағаз түрінде жасалатынын байқадым. Ал оны бақылау қиын. Директор көрсеткіштердің бір-бірімен сай болмауына ашуланатын. Автоматтандыру жүйесін енгізгеннен кейін көп қызметкер жұмыстан шығып кетті. Себебі олар нәтижелі жұмыс істеген жоқ. Цифрландыруға көшу бұл мекемеге өндіріс көлемін арттырып қана қоймай, бюджетті үнемдеуге мүмкіндік береді. Цифрлық жүйе енгізілгеннен кейін барлық қызметкерлер және басшылары жоспарланбаған шығындар үшін Telegram арқылы өтініш жасай алады. Жұмысшы жіберілген кодты арнайы терминалға енгізіп, тиісті қаржыны алады. Бұл қаражат пен уақытты үнемдейді. Осыны әр қазақстандық өнім өндірушіге жеткізу керек дейді мамандар. Технологиялар экономиканың барлық салаларында бар. Мұнайшы мен ауыл шаруашылығы саласын алсақ та, олар цифрлық қабілеттерге ие болу керек. Бұл жерде бір нәрсені түсініп алғанымыз маңызды. Өндірісте IT мамандар жұмыс істемейді. Сол мұнайшылар мен ауыл шаруашылығы және энергетика мамандары жұмыс істейді. Бірақ олардың бойында жаңа қабілеттер пайда болады. Статистика бойынша елімізде халықтың цифрлық сауаттылығы 76.2%. Сан жүзінде 12,5 миллион адам. Сарапшылардың айтуынша, цифрландыруға көшу үшін тиісті уақыт қажет. Бұған бейжай қарамау керек. Алайда отандық кәсіпкерлер технологиялық өзгерістерді енгізуге қашан қызыға қарайтыны белгісіз. Бірақ статистикаға көз жүгіртсек, ертерек жаңашылдықты енгізіп алған кәсіпорын жылдамырақ оның пайдасын көреді екен.